айдай сұлу жалғыз қарындасымды сыйлығымен таң қалдырып, көңілін тапқан жігітке қалыңдыққа беремін. Жер жаханға жария етіңдер. Баяғы өткен заманда қарлы басын көкке созған заңғар таулары, жағасы төрт түлікке толы айдан шалқар көлдер бар. Шеті сонау көкжиекпен астасып жатқан жазира далада байлығы жұрттан асқан бір хан өмір сүріпті. Ол күш иесі батырларын қадір тұтқан, он саусағынан өнері тамған шеберлерін құрметтеген, темірден түйін түйген ұсталарын аялаған сері мінезді жан екен. Ел іші, өнер кеніші, хан басқарып отырған халық та шетінен ісмер, мерген, аңшы, балуан болған деседі. Әсіресе бүкіл жер жүзіне даңқы мәшһүр ағайынды темірші ұсталарға әміршінің ықыласы ауған екен. Ұстаханаға батырлар да келді. Көп адамдар келіп сиынып бата алып кететін болған. Оның келігі соншалық, жаңа от жаққан кезде менің қолым емес, Тәңірімнің қолы дейді. Тек қана сіздің жаныңыз емес, тәніңізді, дәретіңізді алып тазаланып барып, мен деген жаңағы адамның бойында мен істедім деген эгоизмді алып тастайды. Мен істеп жатқан жоқпын, Тәңір Алла Тағала өзі істеп жатыр деген үлкен философияның мәні бар. Ұсталары бар, темірішілері бар, темір өңдеп, қару жарақ жасаушы ел ол қашанда мемлекет, ертеде мемлекет болған ел деп есептелінеді. Көшпенділер осыншама жерді немен қорғады? Батырларымыз қару жарақпен қорғады ғой. Ұсталар ақсүйектер сияқты жоғарғы адамдардың қатарына қосылған. Өйткені олар мысалы бір темірден ежелгі жанау түрік дүниесінен келе жатқан ұсталарды қасиеттеп мемлекет өз қорғауына алып оларды жаңа құпия ұстаған. Жатақ ұсталары тіпті оларды қатты құпия ұстап күзетпен ұстаған. Өйткені олар басқа мемлекет өздерінің сырын ашық қоймау үшін кейде ұрлап алып кететін жағдайлар болған мақты ұсталарды. Өйткені темірдің құпиясын меңгерген адам мақты қару жасай алады. Ал мақты қару жасаған адам мақты мемлекет болады. Хан жарлығын естіп, жер-жерлерде небір шешендер, даңқ асқақтаған батырлар, күш иесі балуандар, аңшы мергендер келіп жатыр. Ат артып сонау Шалғайдан жеткен сегіз қырлы, бір сырлы серілерді айтсаңшы. Сонда ханшайымның көңілінен кім шығады екен, а? Берген жанның көзі тойып, көңілі қуанар. Біздің ханшайымға анау-мынау жігіттен келмес. Кесте, әдемі кесте, сол қыздың тілеуін тілеп тұрады дейді.
сол шаңырақтың тілеуін тілеп тұрады дейді. Кестелі не ғырлым әдемі жасасын, сол ғырлым ол сенің тілеушің болады дейді. Сол заманда Меркі өңірінен шыққан атақты Берік Әлібай деген хас шебер болған екен. Оның арғы тегі зергерлікті кие тұтқан қол өнершілер көрінеді. Алтынмен апталып, күміспен күптелген бұйымдардың жасалу сырын Беріктің бабалары темір дәуірінен бастап үйреніп, осы күнге деген құпиястап келген. Бұл тек қана атадан балаға мирас болып отырған. Оның шебер қолдарынан шыққан әшекейлердің сыйқырлығын, күрделілігін, кереметтігін шартарап мойындап, бүкіл жұртшылық бас иетін. Зергерлік бұйымдарды тек сәндік үшін ғана қолданбаған қазақ халқы, әшекейлердің әрбір бөлшегі, ою өрнегі, иесінің ел ішіндегі беделін, жасын, тұрмыстық жағдайын аңғартып отырған. Бізде зергерлік өнер өте жақсы дамыған. Әсіресе 18-19 ғасырларда өте керемет дамыды. Батыс Қазақстан өңірлерінде. Сол дамыған сондай ер адамдардың өзі зергерлік бұйымдар тақты. Құлақтарына сырға тақты. Жалғыз ұлы болып бір адамның, мысалы, жалғыз ұлы болған жағдайда бір құлағына жалғыз сырға таққан. Жаугершілік заманда, соның соғыс замандарында жауының өзі құлағында сырғасын көріп өлтірмеген. Біреудің жалғыз ұлы екен, ұрпақ жалғастырылмай қалады ғой, ұрпақ арба өспей қалады ғой деп. Әке қолыңызда қандай жүзік? Бұл балам Құдайға жүзік деп аталады. Мына ауылдағы бай Сарманбет өткен жыл қызын ұзатқан. Соған тапсырыс берген құдағиына сыйлайын деп. Мына екі жастың басын қосып біріктіріп отырған енелерге ғана сыйланатын жүзік қой бұл бала. Ауылына өзім жасаған отау жүзігі арқылы сүйгеніңе махаббатын білдіресің дейді ғой, сол рас па? О, балам. Бір қызға ғашық болғансың ау деймін. Жоға, ойыншақ. Енді бұл жүзік деген адам жасамайды. Бұл бір қызға ғашық болғанда сүйген жарына сыйланатын жүзік. Отау жүзік үйленгенде қыздың қолына салынатын жүзік. Ол жаңа мағынасы әртүрлі болып жасалынады. Пирамида тәріздес, тау тәріздес, сәукеле тәріздес болып жасалынады. Көп бүршіктерден құралған ұрпағын көбейту, осы барған жерінің сондай мағынада жасалатын жүзігін. Жүзігін апарып бірейін, әмі Сарманбет бай әйтпесе келіп бірейін. Әсіне өзі келетін дұр Аққудың көгілдіріндей әдемі, періштедей пәк, тал шыбықтай бұралған ханшайымға жас сергер ессіз ғашық болған деседі. Ай дидарлы ару көркем жігіттің арманын айналады. Сәукелер мағынасы өте жоғары, соны ұсақ заманда да біздің бас киімдер осындай ұзын, аспанмен таласып тұрды. Міне соның біз сол сақтардың біз ұрпағымыз ұзынақ байқауы болады. Әлі күнге дейін сақталған осы бас киімдеріміз, қыздарымызға сәукеле кигізіп ұзату мысалы. Сәукеле ол адамның осы бар жиған тергені байлығын білдіреді. Қызына жаңағы ұзатарда 10-15 килограммға дейін күмістен бұйымдар жасап, алтынмен аптап, булап,
бүкіл ел жиналып қызын ұзатып атқанда сәукеле басына кигізіп. Сәукеле өзі үлкен бір философия жатқан. Ол бәрі бекер емес, ол басынан бастап төбесінен етегіне дейін сәукеленің өзі шекелігі бар, желкелігі бар, бәрін қосқанда 350-ден астам бөлшегі бар. Ол әр заттың өзінің орны бар. Балам, тұр, көріп тұрмас. Оян, ой, қалқып кеттім. Көріп тұрмас. Кезінде хан сарайларына зергерлерді еркін кіріп шығуға рұқсат етілген. Кез келген адам кіріп шыға бермей ғой хан сарайларына. Зергерлер, қолынан бал тамған өнері бар адамдар еркін кіріп шығып, соған сондай дәрежеде сыйланған. Женге, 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 а? Түс көрдім түнде. Сінде ғажап іс көрдім. Еркетай, тыныштық пәйтеуір. Сұңғақ бойлы, аққұба жігіт келіп, қолыма жүзік. Еркетай, бұл түсің емес екен ғой. Қане, көрсетші жүзігіңді. Қолың ұста болсын, сөзің қысқа болсын деген бар. Терең ойлы жігіт қой бұл Еркетай. Женге! Біздің қазақ аналарымыз кестеге біз кестемен ойылап жаңдегі жігіттерге сыйға тартатын болған. Ол кездегі кісілер сөздің қадірін білген. Тәңірім салса салсын отқа суға, тек қана жазбас екен қоштасуға. Дәулеті асқан әсемдікті хош көретін хан, жалғыз қарындасының жасауын дайындау үшін сайын даланың түпкір-түпкірінен ең таңдаулы әсмерлерді сарайына жинайды.
жаңа көтерілген шаңыраққа демеу болсын. Жаңа көтерілген шаңырақтың бір ең алғашқы қабырғасын осы ата-енесі қыздың жасауымен соны ниет қылып алып келген. Әрбір ананың өзі қызына арнап жасауын жасайды. Ол өмір бақи сол қызын тілеуін тілеп, қолдап, оның игілігіне жарап сондай бір жақсы бақытқа ие болғызады. Арнап істеген нәрсе тілеуін тілеп тұрады. Киіз сұмдық дүние ғой. Киіз деген үлкен ойы, біздің Қастек музейіндегі үлкен киіздерге іліп тұрғанда келген шетелдік қонақтарды сонда апарсам құлап қала жаздайды ғой. Не деген сондай қорықпай алғанда үлкен ойыды солай жасауға болады. Нағыз қазақтың несін, характерін бәрін көрсетіп тұр ғой. Әрине ол табиғи дүние. Өздеріңіз білесіздер, қазақтар жоқтан бар жасаған халық. Сосын бұның үлкен тарихы бар дүние. Өзінің ежелгі мал шаруашылығымен айналысқан қазақтар сол жүннен дүние жасай білген. Ол әрине, ол әрі жылы, әрі пайдалы, киімге де жарайды, төсеуге де жарайды, үй жасауға да жарайды. Біздің ұлттық жиһаздардың бәрі ағаштан жасалады. Сандықтың жат түрлері, қобдишамыз, сандық жүк аяғымен, жас аяқ дейміз, кесе қап дейміз, сол бұйымдар қыздың жасау ретінде алып барады. Геометриялық ою-өрнектерді көп пайдаланған. Сонан кейін мына өсімдіктердің неден, жапырақтан, гүлден, соның ішінде жауқазын өте, жауқазын, қызғалдақ ою-өрнектері өте көп пайдаланған. Ол деген қызғалдақ бұл енді байлықты, елдің байлығын сондай деңгейде жақсы көркемделіп, ойланып, бедерленіп салынып отырған. Бұл фәниде барлық нәрсе майда бөлшектерден құралады емес пе? Ханшайымның анасы Ырза бәйбіше бұл жауапты істі ешбір шеберге сенбей, жеті күн, жеті түнде өзі жасап, құрақ көрпені әдейі ырымдап, жас шаңырақ құралсын, ұрпағы көбейсін, дәулеті мұнайсын деп бір отаудың түтінін түтетуге ұзатылып бара жатқан қыздың жасауына қосқан екен. Қос жастық деген бар. Қыздың махаббат көрпесі. Жаңадан үйленген жас семьяның жаңағы соларға арналған ең алғашқы махаббат көрпесі. Сонау Қазығұрт тауының бөктерінде Кендебайдың ұлы Ерболат есімді құмырашы жігіт болыпты. Ол саз балшықты қамырдай илеп, әбден иін қандырып, қас пен көздің арасында тұрмыста қолданылатын теңдесі жоқ бұйымдарды отқа күйдіріп шығарады екен. Жас жігіт отырардың хас шеберлерінен тәлім алып, көне дәуірден келе жатқан қыш ыдыстар жасаудың тәсілдерін тамаша меңгерген деседі. Қазақ елінде көптеген құмырашылар болған, олар көне заманнан біздің заманымызға темір дәуірінде де, тас дәуірінде де, қола дәуірінде де дамыған. Бірінші алғашқы адамдар қола дәуірінде қолдан құмыра жасап, өз қолдан, ол кезде қол шарттар болмаған, темірдер болмаған. Көбінесе тұрмыстық заттарды саз балшықтан өз керектеріне тұтынған. Сақтардың кезінде керамиканы күйдіру процесі, қоздыру және илеу дейді ғой, илеу процесі өте алғашы үлкен жылжиды. Өйткені оның құрамында илеуі өте қанық, арасында шамбордың аздау, күйдіру процесі 700 градусқа дейін ұстайтын пештер болған. Фируза, қызғылт, көк аспан түстес,
айшықты өрнегімен көздің жауын алатын шебердің қолынан шыққан бұйымдарды тек қолы жеткен адамдар ғана алдыртқан екен. Толассыз келген жұрттың саны азайған емес, ал құмырашы жігіттің діттеген арманы басқа еді. Ол өзінің жан серігі, зергер досының отау тіккен тойына сый жасауға бел шеше кірісе. Тап сол сәтте қос ғашықтың мөлдір махаббаты мен бір-біріне пәк сезімі шеберге қанат бітіргендей болады. Мұра жасап бердім, сыртында ой өрнектер безендірілді, ой жерде ой өрнектердің мән мағынасы бар. Ол айта келсек, ой жерде өсіп өнумен және дүние алма кезек деген ой безендірілді. Ол жерде өсіп өн, көбей деген мағынаны білдіреді. Қазақтың дәстүрімен зергер жігіт пен хас сұлу ханшайымның отауы қара шаңырақтың оң жағына тігіліпті. Киіз үйдің сыртқы сәулетімен ішкі құрылымына, жасау жабдығына айшылық алшылдан ат артып келген меймандар таңырқап қарап, таңдай қаққан деседі. Киіз үйді тіккен кезде оның ағашы сүйектерін бір ағаштан жасалады. Оның сыртына шедеміз ғой. Шеді тоқып, сонымен неғылады. Оның үстіне киізден жасалған сырмақтардың ішіне түске иіз, сырмақтары, бауы, басқұры. Сонкен мына киіз үйдің ішіне мына қара жүннен киіздер жасалынады. Киіз үй деген бесік деген сөз. Тербетіп тұрады да, мысалы ай мына әлемді ұстап толқып тұрады ғой, сол секілді. Оның бәрін киіз үйде жатқан адам сезінеді. Сөйтіп қаншаймен зергер жігіт отау құрып, бақытты өмір сүріпті. Азия-Азия зергер мен қаншайымның балалары көп болған ба? Иә, көп болған. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып, осы күнге дейін жеткен. Иә, бұл ғажайып ертегі. Ал кейіпкерлердің бейнесі баланың қиялынан туғандығы ақиқат. Қазақтың бай қолөнері бабадан қалған асыл қазына. Ықылым заманда пайда болып, дамып, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан өшпес мұра.